Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада кезекті жаңалықтарды ұсынамыз. Студияда Динара Кунафина. Ертең мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Бельгия корольдігіне сапары басталады. Қазақстан президенті Бельгияның бірінші басшыларымен және Еуроодақ жетекшілерімен жоғары деңгейде бірқатар екі жақты келіссөз жүргізеді деп жоспарланып отыр. Президент Еуропа нарығының бизнес алыптарымен де жеке жүздеседі. Сарапшылар бұл кездесу жайында не дейді? Брюссельде жүрген әріптесіміз Гүлжан Марқабаева жалғастырады. Бұл сапарды қос тарапта ұзақ күтті. Коронавирустың кесірінен сапардың мерзімі кейінге сырғыса да, мәнімен мағынасы өзгерген жоқ. Ынтымақтастықтың көзбе көз кездесу отырып талқылайтын тұстары өте көп. Оның үстіне Брюссельді Еуроодақтың бейресми астанасы десек, бұл сапардың салмағы тіпті еселене түседі. Бұл Қасым-Жомарт Тоқаевтың пандемия деген аласапыран басталғалы бергі Еуропаға жасаған алғашқы сапары. Президент ертең Бельгия корольдігінің басшыларымен жоғары деңгейдегі бірқатар екі жақты кездесулер өткізеді деп жоспарланып отыр. Әзірге қос тараптың нақты нені талқылайтыны белгісіз, бірақ мұндай кездесулерде айтылатын әңгіменің ауаны анық, ол екі жаққа да неғұрлым тиімді ынтымақтастық орнату. Ынтымақтастық демекші, Қазақстан мен Бельгия бір-бірінен қашық орналаса да алыс-беріс бар. Мысалы, осы жылдың қаңтары мен қыркүйек айларында Қазақстанның Бельгия мен сыртқы сауда айналымы 300 миллион доллардан асқан. Бірақ қос тараптың да бұл көрсеткішке көңілі толмайды. Әлеует зор, соны пайдалану керек дейді сарапшылар. Сапар барысында біз өндірістік саланы ілгерілету, Қазақстан мен Бельгияның біріккен кәсіпорындарының жағдайын, екі жақты импорт пен экспорт мәселесін талқылаймыз. Өкініштісі, алыс-беріс аса көп емес. Қазақстан бізге тағы не экспорттай алады, біз сіздерге не тасымалдаймыз. Осыны айқындауымыз керек. Қазақстан делегациясының да бізге ұсынары көп деген сенімдеміз. Бізде өз тарапымыздан қай салада ынтымақты бекемдеуге болатынын белгілеп, ұсыныс жасауға дайынбыз. Брюссельдің Еуропаның астанасы деген бейресми атауы барын жаңа жоғарыда айтып өттік. Шағын ғана қалада Еуроодақтың, НАТО-ның штаб-пәтерлері орналасқан. Сапар аясында Қасым-Жомарт Тоқаев Еуроодақтың жетекшілерімен жеке жүздеседі. Визит президента Тоқаева Брюссель. Тоқаевтың Брюссельге сапары Еуроодақ пен Қазақстан арасындағы өзара қарым-қатынастың ең жоғарғы деңгейі дер едім. Бұл сапар қос тараптың жоғары деңгейде ынтымақтасуға деген ынтасының тағы бір дәлелі. Бұл сапарды және оның аясындағы келіссөздер нәтижесін асыға күтеміз. Мемлекет басшысының сапар аясында қос елдің бизнесмендері бірқатар маңызды мәмілеге келеді. Соның бірі зығыр экспорты жайында. Бельгия Қазақстандық зығырдың тұрақты тұтынушысы. Олар осыған дейін оны бізден алып, өз елдерінде өңдеп, сосын Қытайға жөнелтетін. Енді қос тарап сол зығырды Қазақстанда өңдеп, Қытайға жеткізу жайында келіспек. Бұл логистика жағынан қос елге де тиімді болмақ. Жалпы бұл елдің Қазақстанның ауыл шаруашылығына деген қызығушылығы өте жоғары. For example, agriculture in our opinion. Мәселен, ауыл шаруашылығы саласында біз Қазақстанмен өз тәжірибемізбен бөлісуге дайынбыз. Сіздердің климаттарыңыз бізге қарағанда басқаша. Осыны ескере отырып, елдеріңізде қандай өнім өсіруге болады? Сол тұрғыда ақылдаса отырып, атқаратын жұмыс жетерлік. Қазақстан жеміс-жидек, жүгері өсіруді дамытуды көздеп отыр. Біздің зерттеу институттарымыз бұл мәселе бойынша бірқатар зерттеулер жүргізген. Сондықтан екі елдің институттары бірігіп, қай өсімдіктен мол өнім алуға болатыны жөнінде бірге жұмыс істесе, артық етпес еді. Еуроодақ Орталық Азия елдерімен, оның ішінде Қазақстанмен байланысты бекемдей түсуге мүдделі. Айта өткен жоң, Қазақстан Орталық Азия елдерінің ішінде Еуроодақпен екінші буын келісіміне қол қойған алғашқы мемлекет. Сарапшылар Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұл сапары Қазақстан, Бельгия, Еуроодақ үш тарапты ынтымақтастығының жаңа кезеңін бастайды деп сенеді. Гүлжан Марқабаева, Жанат Эрнст, Айдос Меделбеков және Айдос Ентебеков Брюссельден. Қазақстандық өнімдерді енді Иран, Вьетнам және Сербия елдеріне тасымалдауға болады. Сауда және интеграция министрі Сенатта өткен жиында осылай деді. Қазір енді Сингапурмен келіссөз жүріп жатыр екен. Одан бөлек отандық тауарларды Израильге, Мысыр және Үндістанға тасымалдау жоспарлануда. Осы ретте жыл басынан бері Қазақстан экспортты 16% артқан. Сенат төрағасының орынбасары Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, ішкі сауда көлемі де ұлғайып келеді. Бөлшек сауда 6%, ал көтерме сауда 11%-ке өскен. Біздің міндетіміз сауда саласын тұрақты дамыту және оның бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін
жүйелі және институционалдық негіз құру. Бірінші кезекте бұл ішкі нарықты сапалы және қауіпсіз өніммен қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін жағдайлар жасау. Сондай-ақ бұл қазақстандық өнімді сыртқы нарықтарға шығару үшін қолайлы жағдай тудыру. Қарағанды облысының Абай шахтасында болған қайғылы оқиғаға жұмыс беруші кінәлі. Бүгін үкіметтік комиссия жұмысының қорытындысын шығарған төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин осылай деді. Ол апаттың себебін анықтау үшін тіпті шетелдік мамандар шақырылғанын, ал олардың барлығы бір ауыздан жұмысшылардың еш кінәсі болмағанын айтқан. Министр кезекші диспетчердің қырағылығы болмағанда кен орнында қаза болғандар саны әлдеқайда көп болуы мүмкін екенін айтты. Ол дер кезінде авариялық дабыл беріп электрді өшірген екен. Ал кеншілердің бірі басын бәйгеге тігіп, екі кеншіні аман алып қалуға ықпал еткен. Елен диспетчермен аталған кеншіні марапатқа ұсынатынын айтты. Бүгін шешімді комиссия мүшелерінің бәрі бір ауыздан мақұлдаған. Енді ол тиісті органға жіберіліп, тергеу жалғасады. 7 қараша күні сағат 08:24-те ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы көмір департаментінің Абай шахтасында метан газы таралған. Салдарынан 6 адам қаза тауып, тағы 3 адам жарақат алды. Апат кезінде шахтада 64 адам жұмыс істеген. Степень вины работодателя со стороны ArcelorMittal признана у нас 100%. ArcelorMittal-дың кінәсі 100% анықталды. Бірақ атап өтетін бір жайт бар ол. Бірқатар қауіпсіздікті қатаң сақтауға ықпал ететін шаралар тек осы апат кезінде емес, біраз уақыт жүргізілмегенін көрсетті. Олар техникалық инженерлік құрамның тапшылығы, екінші жұмыс беруші кен орындарында геологиялық барлау жұмыстарын жүргізбеген, үшіншіден жұмыс беруші құрал жабдықтарды көптен бері жаңартпаған, жаңа технологиялар енгізілмеген. Бұлардың барлығы уақыт өте келе осындай қайғылы жағдайға душар етіп отыр. Кеніштен шамамен 7800 теңгеден шығатын көмір Алматы, Ақмола, Қызылорда, Қостанай, Шығыс және Солтүстік Қазақстан облыстарына жеткенде 25-30 мың теңгеден сатылады. Тұтынушы қара отынды бастапқы бағадан 3-4 есеге қымбат қалады. Бұл ауылдағы ағайынның қалтасы мүлдем көтермейтін баға. Мәселені мәжіліс отырысында депутат Ерлан Саиров көтерді. Ол қымбат көмірдің өзі тапшы дейді. Қақаған қыста азаматтар ақшасын төлеп қойып күтуге мәжбір. Көмір өңірлерде 16 күнде жеткізеді екен. Сондықтан депутат үкіметтен бағаны арзандатуды сұрап, көмірдің нормативті қорын құруды, әрі оны тасымалдайтын вагондар санын көбейту керек деді. Көмірді биржалық саудалаудың ережелері делдал кәсіпорындарға көмірді үлкен көлемде сатып алуға және оны бірден разрезден 2-3 есе қымбат бағамен сатуға мүмкіндік береді деп айтуға барлық негіз бар. Сату нүктелеріндегі көмірдің жетіспеушілігі оны жеткізетін вагондардың тапшылығына да байланысты. Сондықтан көмір разрезден сату нүктесіне 6 күнде емес, 16 күнде жеткізіліп отыр. Қостанай облысында бас бухгалтер қызметтік бабын пайдаланып 7 миллион 300 мың теңгені жымқырған. Әулиекөл аудандық ветеринария станциясының қызметкері ірі соманы өзінің жеке шотына және жұмысшылардың банктік карталарын аударып келген. Артынша жалған құжат жасатып, қаражат құрылысқа жұмсалды деп көрсеткен. Есепшінің бұл әрекеті қаржылық мониторинг агенті қызметкерлерінің жедел алдын алу шарасы барысында әшкерленді. Енді айыпты тұлға 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Тәртіп сақшылары Ақтөбеде көліктен қару тапты. 18-25 жас аралығындағы 3 ер азаматтан 2 мылтық, 6 патрон мен 2 пышақ тәркіленді. Рөлде тұрған жүргізуші есірткі заттарын пайдаланғаны да байқалды. Қазір бұл дерек бойынша тергеу жүріп жатыр. Күдіктілері 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Шетел жаңалықтармен жалғастырайық. Германияда 42 айындағы парламенттік сайлауда женіске жеткен социал-демократтар бастаған 3 партия коалициялық өкімет құруға келісті. Бірақ жаңа министерлер кабинетіне Ангела Меркельдің партиясы кірмей қалды. Осылайша Германияны оңдаған жылдар басқарған христиан-демократтардың билігі аяқталды. Меркельдің партиясы оппозицияға көшеді. Ал жеңіске жеткен социал-демократиялық жасылдар және еркін демократиялық партия жаңа министрлер кабинетін келесі айда толықтай жасақтап бітіруге ниетті. Алайда жергілікті және еуропалық сарапшылар коалициялық үкімет қаншалықты тиімді әрі тұрақты болады деп бас қатырып жатыр. Себебі Германия саясатының еуроодақтағы жағдайға ықпалы зор екені белгілі.
Швецияда алғаш рет премьер-министр болып әйел адам тағайындалды. Министрлер кабинетін бұған дейін қаржы министрі қызметін атқарған демократиялық партия лидері Магдалена Андерсон басқарады. Оның кандидатурасын парламент басым дауыспен қолдады. Осы айдың бас кезінде заң шығарушы орган ел тарихында алғаш рет премьер-министрге сенімсіздік танытқан болады. Себебі экс-премьері жаңа салынған үйлерді жалға беру саясатында нарық бағасын қолданған. Беларусь шекарасы маңындағы мигранттар Польша аумағына өтуге талпынып жатыр. Варшаваның мәлімдеуінше, кейінгі бір күнде келімсектер 300 рет әрекет еткен. 44 босқын кері қайтарылған. Польша үкімет басшысы шекара маңында олардың агрессивті әрекеті күшейді деп отыр. Жалпы поляк шекарашылары жыл басынан 2,5 мың мигрант ұстапты. Босқындардың легі бір ай бұрынғыға қарағанда біршама азайды. Бұл Беларусь билігінің дағдарысты шешуге жасаған алғашқы қадам десе болады. Бізде мәселені шешу үшін Еуропа мен таяу шығыста бірқатар дипломатиялық және саяси шараларды қолға алдық. Ала Human Rights Watch ұйымы Польшаны мигранттарға қарсы күш қолданып, кері қайтаруды тоқтатуға шақырды. Себебі шекарашылардың мұндай әрекеті отбасыларды бөліп жатыр дейді. Сондай-ақ келімсектерге босқын мәртебесін алу мүмкіндігін арттыруды талап етті. Грузияда зейнеткерлердің тұрмысы қиындап барады. Себебі қарттардың алатын ақшасы тым аз. Жастардың өзі екі қолға бір күрек таппай жүргенде, 60-тан асқан кісілерге қосымша табыс табу мүлдем қиын. Дегенмен еңбекке жарамды зейнеткерлер өзін жұмыспен қамтуға тырысып жүр. Қазір Грузия халқының 21%-нен астамы зейнетақы алып отыр. Жыл сайын саны көбейіп келеді. Оның бір себебі жастардың өзге елдерге жұмыс істеуге кетуі болып отыр. Ал зейнеткерлердің баратын жері жоқ, сондықтан амалын тауып күнін көру керек. Грузиядағы зейнетақының орташа мөлшері 77 доллар. Бұл Қазақстандағыдан 3 есе аз. Қазақстанда туып өскен Гүлнардың бұл елге көшіп, Грузия азаматтығын алғанына 20 жыл өтті. Былтыр 60 жасқа толған ол әлі де жұмыстейді. Өзінің шағын көркем студиясы мен кәдесей дүкені бар, алайда демалыссыз жұмыс істеуге мәжбүр. Қосымша табысым болмағанда күнімді қалай көререм деген ой басыма жиі келеді. Біріншіден мен пәтер жалдап тұрам. Жарығы мен газын төлеп, азық түлік сатып алу керек. Қымбат киім алмайтыным жақсы болды. Мұның маған қажеті жоқ. Өнер адамы болғандықтан өзім де тіге алам. Бірақ жергілікті зейнеткерлер қалай тұрып жатқанын түсінбейм. Инфляция мен ұлттық валюта құнсыздануының әсерін сәлде болса азайту үшін қаңтар айынан бастап елде зейнетақы мөлшерін индекстеу басталады. Дегенмен келесі жылы қосылатын сомасы тым аз. 70 жастан асқандарға 8 доллар, ал қалғандарына 6 доллар қосады. Индекстеу үшін жылдың алғашқы 8 айындағы инфляцияның орта көрсеткіші алынған. Алайда одан кейінгі айларда инфляция шарықтап кеткені белгілі. Сондықтан зейнеткерлердің сатып алу мүмкіндігін бір қалыпта ұстау қиындайтын түрі бар. Грузияда осыдан 2 жыл бұрын реформа өтіп, жинақтаушы зейнетақы жүйесі енгізілген болатын. Алайда ол қазір жұмыс істеп жатқан жастарға арналған. Сондықтан жұмыссыздықтың өсуі мен инфляцияны ескерсек, жақын арада зейнеткерлердің тұрмысы жақсаратын түрі жоқ. Ғазиза Мұхамеджанова, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Өскемендік 72 жастағы тұрғын үйінің төбесі олап кетіп, қирандасында бір апта бойы жатқан. Өмірге деген құштарлықтың, үміт пен сенімнің арқасында ғана аман қалдым дейді ол. Біздің түсіру тобымыз ауруханаға барып, қарияның қал жағдайын біліп қайтты. Ардақай Барлы әңгімелейді. Үйінің төбесі олап қиранды астында бір апта бойы жатқан қарияның есімі Александр Вертапрахов. Аязды күні тоңғаным соншалықты, әлгінгі дейін қалшылдап жылын алмай жүрмін дейді ол. Ол кезде Өскеменде термометр бағаны минус 20 градустық суықтықты көрсетіп тұрған еді. Ақсақал үйінді астында 6 күн бойы қозғала алмай жатқан. Мені құтқаратына сендім, және шөл қысама деп қатты қауіп төндім. Қол аяғым әлі ауырып жүр. Қыбырлай алмай жатып, бір дауыстарды естіген соң айқайлап көмекке шақырдым. Дәрігерлер қарияның қалай аман қалғанына таң. Аязда қатты тоңғаны болмаса, еш жері сынбапты. Зертханалық тексеруден соң ақсақалға иіс тигені белгілі болды.
доставлен он с отравлением. Я бұл күсіге естеген және аталған диагноз нақтыланды. Соған қарағанда үйдің жылыту жүйесінде бір ақау болған сияқты. Бұл болжамның расқайналуы әбден мүмкін. Өйткені жалғыз басты қария үйін қандай отын түрі табылса, сонымен жылытып отырған. Тіпті баспанасы өртенген кездерде болыпты. Құтқарушы шақыртқан көршілері ауруханадан шыққан соң ол қайда барады деп уайымдап отыр. Он здесь просто не выживет. У него нет никого. Көршімізді бұл жерде қалдыру өте қауіпті. Үйінің едені, жарығы мен суы да жоқ. Бұған дейін бұл үй үш рет өртенген болатын. Александр Георгиевич өзінің өте ауыр халде қалғанын әзірге ұғынып тұрған жоқ. Ешкімнен көмек сұрағысы да келмейді. Бірнеше күннен кейін ауруханадан шығып үйіме барамын. Ең бастысы шатыры орнында. Бір қыстап шықсам, баспанамды көктемде жөндеп аламын дейді. Ардақ Айбарлы, Анна Лесенбердина, Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскеменнен. Елімізде мүлік иелері бірлестігін құруға кедергі келтіргендерге 3 миллион теңге айыппұл салынады. Негізінен ірі құрылыс компаниялары осындай жауапкершілікке тартылады. Олар тұрғын үй құрылысын аяқтап болған соң пәтер иелерінің бірігіп бірлесі құруына мүмкіндік беруі тиіс. Шағын және орта бизнеске айыппұл көлемі біршама төмен. Келер жылдың екінші жартысынан елде мүлік иелері кооперативтері жұмысын тоқтатады. Қазір басқару құқығы тұрғындарға тиесілі. Бірлестік саны 29 мыңнан асты. Республика бойынша 54 мың көп пәтерлі тұрғын үйдің әзірге 60% осындай жүйеге көшкен. Қалғаны бірлесі құруға әзірлік үстінде. Бұрынғы пәтер иелері кооперативтері тек сервистік компания ретінде қызмет көрсет олады. Мысалы, жерма үй басқарды ма? Басқарып отыр ма? Дәл сонда болып жерма үй басқарсын. Бірақ та сервистік компания ретінде. Мен түсінем, олардың да жағы құрамында бірнеше адамдар бар жұмыс жасап келе жатқан, олардың да жағы семьялар бар деген сияқты. Сондықтан дәл сонда жұмыс жасау керек, бірақ та әрбір үйде бір шот, бір оси болу керек. Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Биыл Түркістан облысының шаруалары егістікті әртараптандыру нәтижесінде 3 миллион тоннадан астам өнім жинап, рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Жиын терім науқанын табысты аяқтаған ауыл шаруашылығы саласының еңбеккерлері Алтын күз 2021 мерекелік іс-шарасында марапатталды. Биылғы жылды өңір шаруалары толайым табыстармен түйінді өт. Құрғақшылық қыспақ қалғанына қарамастан Қазақстан мен Өзбекстан президенттерінің арасындағы келісімге сәйкес достық каналына секундына 100 текше метр су жіберілді. Соның арқасында диқандар мақтаның әр гектарынан 30 центнерден өнім жинады. Ақ алтынның бағасы да екі есеге көтеріліп, келісі 320 теңгеден өткізілді. Қазіргі таңда да мақта сұранысына деген өте артық біледі. Сондықтан да біздер сол мақта өндіретін диқандарға жаңа технологияларды ендіріп, жоғары өнімге қол жеткізуге соған қызмет жасап отырмыз қазір. Егер де мақта дақылынан 40 центнерге жоғары өнім алып, осындай баға болатын болса, онда шаруаға өте тиімді болып келеді. Өңірде мал шаруашылығы жақсы дамып келеді. Әсіресе мал басын асылдандырусы жолға қойылған. Соның нәтижесінде облыс ет өнімдерін өндіру бойынша республикада алдыңғы қатарда. Шетелге экспортталған еттің 75%-ын Түркістан облысы қамтамасыз етеді. Биыл шаруалар 24 мың тонна ірі қара, 3 мың тонна қой етін алыс жақын мемлекеттерге экспорттады. Жалпы агроөнеркәсіп кешенін дамытуда инвестициялық жобалардың маңызы зор дейді мамандар. Өңірдегі ауыл шаруашылығы саласына тартылған инвестицияның басым бөлігі Қазығұрт ауданына тиесілі. 4 гектарға қазіргі заманауи технологиямен қамтылған жылыжай салынып жатыр. Ол Қазығұрт ауданы Сарапқан ауылдық округінде. Одан бөлек 1200 бастық Қызылқия ауылдық округінде мал бордақылау алаңы салынды. Және соның қасынан мал сою бекетіменен ет өнімдерін өңдейтін цех салынып жатыр. Өңір шаруалары егістікті әртараптандырудың нәтижесінде биыл 3 миллион тоннадан астам өнім жинап рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Біріккен шаруа қожалықтары жаңбырлатып суару технологиясын өндіріске қосты. Соның нәтижесінде бір алқаптан 2-3 өнім алу мүмкіндігіне ие болды. Ал үйіргелік жерлер тамшылатып суару әдісін пайдаланады. Осындай іргелі істердің нәтижесінде биыл облыс шаруалары 805 миллиард теңгенің ауыл шаруашылығы өнімін өндірді. Қысқы мал азығы да артығымен дайындалған айтады мамандар. Бізде 3 миллион 900 тонна мал азығы қажет. Бүгінгі таңда 4 миллион 100 мың тонна мал азығы дайындалып, 108%-ға қамтамасыз етіліп отыр. Ендігі кезекте шаруаларға зоотехникалық нормаға сәйкес 700 мың тонна жем қажет.
мал азықтық жемі. Бұл жемнің 500 мың тоннасы Түркістан облысында өндірілді. Қазір 200 мың тоннаны солтүстік өңірлерден сатып алуға ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге 5%-мен несие беру басталды жұмыстары. Алтын күз 2020 мерекелік шара саясында Түркістан облысының ауыл шаруашылық тауарын өндірушілердің көрмесі ұйымдастырылды. Жұртшылыққа осы саладағы жетістіктер мен өнімдер, ғылыми ізденістер көрсетілді. Нағыз еңбек адамдарының мәртебесі асқақтаған жиында өңір басшысы бір топ азаматтарды ауыл шаруашылығы министрлігінің еңбек ардагер медалімен және ауыл шаруашылығы үздігі төсбелгісімен марапаттады. Жан Душмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістаннан. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы Германияда тойланды. Қазақ ұлттық өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен Айман Мұсақожаева, Салтанат Ахметова, Рахат Би Абдісағын секілді майталмандар Берлиндегі ең үлкен сахналардың бірінде өнер көрсетті. Қазақстанның Германиядағы елшілігінің ұйымдастыруымен өткен концерт жайлы тілшіміз жалғастырсын. Бұл Берлин филармониясының үлкен залы, әлемдегі ең беделділердің бірі саналады. Бұл сахнаның төрінде тек есімі шартарапқа жайылған жұлдыздар өнер көрсетеді. Ал олардың өнерін тамашалауға әдетте талғамы жоғары тыңдармандар жиналады. Бұл жолы да солай. Бірақ жиналған жұрт Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди секілді қазақ классиктерінің туындыларын тыңдады. Ал опера әншілеріміз өздерінің ерекше дауысымен көпшілікті тамсантып, таңдай қақтырды. Дүл-дүл домбырашыларымыз келген қауымға қазақ даласының күйін асқан шеберлікпен орындап берді. Бұл кеште берлендік тыңдарманды тәнті еткен талант иесі Айман Мұсақожаева бол. Қазақ ұлттық өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен болған өнерін қауым зор ықласпен тыңдады. Қазақстанның халық әртісі кезекті рет көрерменнің жүрегіне жол таба білді. Мен қатты толқыдым, себебі көрерменге бар сезімімді жеткізгім келдім. Қазақ музыкасының кереметтігін көрсеткім келді. Мына сахна, зал мен акустика өте ғажап. Сондықтан алдымызға қойған мақсатымызды орындағанымызға өте қуаныштымыз. Берлин төрінде қазақ Моцарты саналатын Рахат Би Әбдісағында өнер көрсетті. 150-ден астам музыкалық туындының авторы саналатын ол бұл кеште көпшілікке жаңа шығармасын орындап берді. Құбылыс деп аталатын симфониялық поэма тіпті музыкалық сыншыларды да бас идіріп таңырқатты. Жаңа симфониялық поэма осы әлемді құрған ұлы қайраткерлердің құрметін арналған. Және оның тұсаукесерін Берлин филармониясы секілді үлкен өнер ордасында өткізгеніме өте қуаныштымын. Мен әлі де өнеріммен Қазақстанды ары қарай таныта бергім келеді. Бір жарым сағатқа созылған кеш қас қағым сәтте өтіп кетті. Соған қарамастан қалмалаған көрермен музыканттарымызды ұзақ уақыт бойы сахнадан жібермей, сезім ықыласына бөліп зор қошемет көрсетті. Кеш керемет болды, концерт тамаша өтті. Қазақ музыкасын алғаш рет тыңдадым, сондықтан өте қызық болды. Скрипкада ойнаған әртістің өнері ұнады. Әсіресе скрипкашылардың бір уақытта ойнаған сәті қатты көңілімнен шықты. Жалпы өнер, мәдениет, ол ешқандай бір аударманың қажеті жоқ. Бірақ та осы жас өнерпаздардың шеберліктері, осы бүгінгі келген көрермендердің керемет сондай жандарын баурап алғандығын байқап отыруға болады. Сол себепті осы біздің жас өнерпаздарымыз бүгінгі неміс қауымының көңілінен шығып қошеметіне еленіп отыр. Бұл деген меніңше осы екі елдің арасындағы мәдени қарым-қатынастарымыздың нығаюына өзіндік үлесін қосатындығына мен сенімдімін. Қазақ өнерінің майталмандары енді Анкарадағы үлкен театрға атпасын бұрады. Бұл ұжым Венада да концерт беруді жоспарлап отыр. Бірақ бұл локдаун режимі аяқталған соң ғана жүзеге аспақ. Ғани Мұқашұлы, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, хабар 24, Германия. Италияның монополияға қарсы агенттігі Apple мен Amazon компаниясына 225 миллион доллар айыппұл салды. Бұған қосалпауыттың Еуроодақтағы бәсекелестік заңын бұзуы түрткі болды. Себебі екі бірлестік Италияда Apple өнімдер мен Beats құлақ қабын тек Amazon мен бір қатар саудагерлердің сатуына рұқсат еткен. Салдарынан жеңілдіктер азайып, тұтынушылар жапа шеккен. Алайда қос компания жергілікті биліктің бұл шешімімен
келіспейтінін айтып, сотқа қайта шағымдануған етті. Әріптестерімізбен дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше басты ақпараттарына қосылып осын.